сіздермен бірге 168 сағат ақпараттық хабары. Аптаның басты жаңалықтарымен бөлісетін мен Әлдамир Сағидолла. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні. Бұл мейрам 1950 жылдан бері әлемнің бірқатар елдерінде тойланып келеді. Елімізде де мерекеге орай түрлі шаралар ұйымдастырылды. Астанада мерекеге орай балалар және жастар музыкалық ансамбльдерінің шеруі өтті. Бұл шараға қаладағы барлық өнер ордаларының оқушылары қатысты. Өте ауқымды парад деп ойлаймын. Соған біз өте көп уақыт бойы дайындалдық және де мен ойымша нәтижесі жақсы болады. Көп деген балалармен таныстық, достастық. Енді бүгін парадта әртүрлі әндер орындалады. Осы әндер арқылы біз өзімізді көрсете білдік. Шерудің ерекшелігі Астана қаласының аудандары 4 лекке бөлініп, әртүрлі музыкалық жанрды насихаттады. Мәселен, Сарыарқа ауданы фольклорлық музыканы дәріптесе, Алматы ауданы классиканы, Есіл ауданы эстрадалық музыканың озық үлгілерін орындады. Ал жаңа құрылған Байқоңыр ауданының жас өнерпаздары заманауи музыканы таңдапты. Ауданның пән олимпиадаларында жүлделі орындарда иеленіп жүр. Қошеметтеріңізбен қарсы алып отырыңыздар, жастарымыздар дақтағаян. Шараға 105 білім ордасынан 6000-ға жуық дарынды жас атсалысты. Балапан анасы балаларды қорғау күніне орай менің Қазақстаным атты жоба жариялаған болатын. Жеңімпаздар Астана қаласының әсем жерлерін аралап, мәдени нысандармен танысу мүмкіндігіне ие болды. Елорданың 20 жылдығына орай ұйымдастырылған республикалық видеобайқауға 7 мен 12 жас аралығындағы балалар қатысты. Жобаға жалпы саны 506 өтінім келіп түскен. Байқау жеңімпаздарын анықтау үшін арнайы тәуелсіз сарапшылар тобы құрылды. Оның құрамында қоғам қайраткерлері мен белсенділері, бизнес қауымдастық өкілдері, көп балалы аналар да болды. Іріктеу барысында қатысушының ойын толық жеткізуі, тапқырлығы, ерекше қасиеттері, өнер, білім, ғылым және спорт салаларындағы жетістіктері ескерілді. Кентауымды өзімді таныстырдым. Және кентауымды өзімнің әдемі көрікті жерлерін таныстырғым келген. Балапан арнасы қонаққа шақырды. Менде көп достар табылды. Мен Астана бірінші рет келіп тұрмын. Қыдырдық, ойнадық. Мен балаларды мейраммен құттықтаймын. Балапан телеарнасын өзбек көрем. Балапан телеарнасынан менің Қазақстан байқауын көріп қалдым. Сонда Қызылордан көрікті жерлерін сұрап жібердім. Жеңімпаз болдым. Бүгін студиямызға менің Қазақстаным атты жоба жеңімпаздары Рания мен Таңырыс келіп отыр. Қош келдіңдер. Сәлем, Әлдамир. Сәлем, балалар. Жеңістерің құтты болсын. Рахмет. Байқау жайында қайдан естідіңдер? Біз Балапан телеарнасын теледидардан көріп отырған кезде мені Қазақстанның атты республикалық видеобайқауы туралы жарнама ретінде көрсеткенін байқадық. Және де оны көргеннен кейін біздің қызығушылығымыз танытылды. Біз өзіміздің видеомызға арнайы жаяу жүргіншілер көпіріне барып видео түсірдік. Себебі біз Атырау қаласында қандай көрікті жерлер бар екенін балаларға көрсеткіміз келді. Және Махамбет Исатай алаңындағы өзіміздің батыр бабаларымыздың ескерткішін балаларға көрсеткіміз келді. Тағы да бір ерекшелігіміз басқа облыстардан түсіруге тек қана бір баладан келді. Ал біз Рания екеуміз өз облысымыздан келдік. Және де біз екеуміз бірдей жеңгенімізге қатты қуанып тұрмыз. Елорданыңыз сендерге ұнады ма? Я, бізге елдерді өте қатты ұнады. Себебі ол жерде байтерек, хан шатыр, кітапхана және кітап бұлардың формасы өте әртүрлі. Мысалы, кітапхананың формасы жұмыртқаның пішініндей. Біз Астананы 20 жылдығымен құттықтағымыз келеді. Астана көркейе берсін, тағы да жаңа әдемі, әртүрлі ғимараттар салына берсін, Астана қайта-қайта көркейе берсін. Және Астана Қазақстан ең әдемі қаласы болсын. Тағы басқа қандай өнерлерің бар?
Біз таңыр сүйкеуіміз көптеген қосымшаларға қатысамыз. Және де соның ішінде мен көбінесе өлеңдер шығарамын. Өзіме қатты ұнаған әкеме шығарған өлеңім. Және менің әпкем айтып кеткендей, біз екеуіміз сурет салуға, шахмат, және де көптеген үйірмелерге қатысқанбыз. Өзімнің әпкемнен қалмай, мен де тақпақтар шығарып жүрмін. Болашақта кім болғылан келеді? Мен болашақта журналист болғым келеді. Себебі журналист көп деген өзі жүргізіп қана емес. Басқа да сол арқылы ақпараттар алып, қызықты деректер алып, өзінің жұмысы қызықты болғандықтан маған ұнайды. Журналист болу үшін біз сабақты жақсы оқуға тырысып жатырмыз. Қазақстанның тарихи жерлерін қағазға жазып, есімізге сақтап, әлде суретке түсіріп жүреміз. Студиямызға келгендеріңе рахмет. Саған да рахмет, Әлдамир. Сау болыңдар, достар. Тіл үйренудің ерекше әрі қызық тәсілі жайлы білгің келеме? Олай болса, келесі сюжетке назар аудар. Алматы қаласында үш тілді жекеменшік мектептің оқушылары қазақ тілін үйренудің жаңа тәсілін ойлап тапты. Балалар дайындаған бейнеролик ұстаздардың көңілінен шықты. Мен оқушыларға белгілі бір тақырыпты беремін. Сол тақырыпты балалар әуелі азмаз оқып зерттеп біледі. Содан кейін сол тақырыпқа сценарий жазады. Сол сценарийдің желісі бойынша жаңағы сюжетті видеоролик түрінде түсіреді. Сол видеоролик кезінде қазақша жаңа біздің өткен тақырыпты пайдаланып, жаңа мәтін құрып, диалог құрып, қазақша сөйлей жүріп, жаңағы біздің өткен тақырыпты өздерінің көкелеріне түйеді. Осы әдіспен оқытудың нәтижесінде біздің мектептің балаларының қазақ тіліне деген қызығушылығы әлдеқайда артты. Жобаның мақсаты қазақ тілін меңгергісі келетіндерге көмектесу. Оқушылар бейнеүзіктерді барынша сауатты әрі сапалы етіп жасауға тырысқан. Жас өнертапқыштар жаңа жобаны ойлап табудағы және іске асырудағы тәжірибелерімен бөлісті. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Нармина, менің ұлтым түрік. Біздің мектепте көп ұлт өкілдері оқиды және бәрі қазақтың қызығушылықпен оқып жатыр. Өйткені біз теорияны тәжірибе арқылы оқимыз. Біз бейне роликтер түсіріп жатырмыз және сол бейне роликтер арқылы қазақ тілімізді дамытып меңгеріп жатырмыз. Сәлеметсіз бе? Менің атым Артур, мен 12 жастамын. Мен HTA мектебінде оқимын. Мен 5-ші сыныпта оқимын. Ұстаздар мұндай қызық әрі заманауи жобаның болашағы зор дейді. Астанада физика, математика және информатика пәндерінен үздік нәтиже көрсетіп жүрген оқушылар марапатталды. Бұл жөнде келесі сюжетке назар аударайық. Елордада 18-ші қалалық Жәутіков олимпиадасының жеңімпаздары марапатталды. Математика, физика және информатика пәндері бойынша ұйымдастырылған олимпиадада Пифагор мектебінің оқушылары үздіктердің қатарынан көрінді. Пифагор өте қызықты үйретеді. Ол жақта көптеген секциялар бар және ол жақта өте жақсы математиканы үйретеді. Мен бірінші логика секциясында оқыдым. Сосын Астанаға көшкеннен кейін 5-ші сыныптан бастап олимпиадалық математикаға қатыстым. Бізде физика бағыты және математика бағыты. Біз балаларды кішкентай кезінен бастап, балаларды іріктеп аламыз да, сол балаларды кішкентай кезінен бастап олимпиадаларға дайындаймыз. Яғни кішігірім осы жаңағы қарапайым Жалтыков олимпиада саласынан бастап, үлкен жаңағы дүниежүзілік олимпиадаларға дайындаймыз. Пифагор мектебі оқушылардың математикалық қабілетін арттырып, нақты ғылымдар бойынша елімізде және шет мемлекеттерде өтетін олимпиадаларға дайындайтын бірегей білім ордасы. Қызылордалық жастар еден жуып, қоқыс жинайтын, тіпті егін егіп оны өзі өсіретін роботтарды ойлап тапты. Өнертапқыштардың тың туындылар жайлы келесі бейнематериалда. Бұл робот жер қазады, дән себеді, егін егеді. Артынан өзі сол жердің топырағын тегістеп, әрі қарай жұмысын жалғастырады. Жасанды интеллект көп жұмысты жеңілдетеді. Бұл роботқа керек тек координата мен суару уақыты, қалған жұмыстарды робот барлығын өзі атқарады.
суару, немесе тағда басқалары жер қопару, дақылдарды егу, және тағда басқаларын. Ал мынау қоқыс тазалайтын, еден жуатын, яғни үш шаруасын бір адамдай атқаралатын өте епті робот. Ол үшін белгілі бір аумақты белгілеп, арнайы бағдарламаға енгізеді. Сол бағдарлама бойынша робот тиісті тапсырманы тиянақты орындайды. Бұл дискінің орнына түрлендіру енгізуге болады. Мысалға, бұл дискілерге щетка немесе дымқыл шүберек жалғап, еден жуға болады. Бұл дискі бұлай жұмыс істейді. Осылай еденді тазалайды. Оқуда озат атанып, үздік нәтиже көрсетіп жүрген астаналық түлектер жыл сайынғы триумф балына жиналды. Керемет кеш жайлы келесі сюжетте. Триумф балы үздік түлектер мен мектеп директорларының дәстүрге айналған шарасы. Бұл шараға республикалық және халықаралық білім бәйгелерінің жеңімпаздары қатысып, марапатталады. Математика бойынша, физика, химия, информатика бойынша 125 мемлекет қатысатын олимпиадаға, 6 халықаралық олимпиадаға балаларды дайындап жатырмыз. Ойлаймын, өте жақсы. Біздің қоржынымыз алтын, күміс, қола медальға жақсы көп алып келеді. Биыл Астана қаласы бойынша 5870 оқушы 11-ші сыныпты бітірді. Соның бірі бірнеше білім додаларының жеңімпазы Анель Тұрашева. Білімін Назарбаев университетінде жалғастырғысы келеді. Назарбаев университетіне түсу үшін керек қиын болды деп те айтуға болады, бірақ бұл процесс дайындықты талап етеді. Және де ол университетке түсу үшін біз көптеген емтихандарды өттік. Математика немесе критикалық ойлау және ағылшын тілі пәндерінен көптеген емтихандар тапсырып, осы грантқа ие атанды. Астаналық оқушылар олимпиадалық көрсеткіште соңғы 12 жыл бойы бірінші орында. Сонымен қатар елордалық өрендер ғылыми жобалар мен білім бәйгелерінен биыл 180-ден астам медаль жеңіп алған. Бала дауысы ұлттық ән байқауының 3-ші маусымы басталды. Дарынды балалар бас қосқан бұл байқау биыл Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына арналып отыр. Еліміздегі балалар арасында өтетін ең ауқымды ән байқауына 8 бен 12 жас аралығындағы өнерпаздар қатысқан. Бұл күні көрермендер тек әсем ән тыңдап қана қоймай, театрландырылған шоудың да куәсі болды. Байқаудың барлық кезеңдерін кәсіби қазылар алқасы және SMS дауыс беру арқылы телекөрермендер бағалайды. Финалға қатысушылар арнайы сыйлықпен марапатталып, ең үздік деп танылған бала дауысы еліміздің таңдаулы музыкалық білім ордасының грантын және ертегі әлемі Диснейлендке жолдама атып алды. Айта кетейік, бала дауысы байқауының шешуші кезеңі 8-ші желтоқсанда Астана қаласының Қазақстан орталық концерт залында өтеді. 13-ші рет ұйымдастырылған жұлдызай шығармашылық байқауының соңғы кезеңіне қатысатын өнерпаздар белгілі болды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ерекше балаларға арналған республикалық жұлдызай байқауының соңғы кезеңіне 300 қатысушы суырылып шықты. Биыл бұл фестиваль бір сахнада 8000-ға жуық үміткердің басын қосты. Үнемі жылда әр қалада, әр регионда өткізіледі. Содан жеңіп шыққан балдарды Астана қаласына шақырыламыз гала-концертке. Біз қатысып жүрміз. Жеңген тұстарымыз да болды, жеңілген тұстарымыз да болды. Бірақ та біздің балдарымыздың көңілі түскен жоқ. Басқа достар өз сияқты балалармен танысып, өнерлерімен бөлісті деп ойлаймын. Бізде көп қобалжулар болды дайындықта, көп дайындалдық. Жұлдызайға өтіп кету арманымыз болды, арманымыз орындалды. Жеңімпаздар хореография, вокал, ым-ишара мен ән айту, аспаптық орындаушылық, бейнелеу және қолөнер сияқты 6 номинация бойынша анықталды. Жүзден жүйрік. Топты жарып шыққан жас таланттар 1-ші маусым күні Барыс аренасында 15 мың көрерменге арналған гала-концертте өнер көрсетті.
168 сағаттың басты ақпаратты легі осындай. Келесі аптада жақсы жаңалықтармен жүздескенше. Сау болыңдар!